Отан қорғау саласы қашанда қастерлі әрі абыройлы міндет. Елімізде аталған жауапты қызметте кәсібилігі және шеберлігімен көпке үлгі болған мамандар аз емес. Солардың бірі жамбылдық сержант Манатбек Дүрәлиев. Мотатқыштар батальонының технигі жақында 2-ші дәрежелі ел қорғаны медалімен марапатталды. Өңірдегі тілшіміз әңгімелейді. Сержант Манатбек Дүрәлиев әскерде 15 жылдан бері қызмет етіп жүр. Қазір мотатқыштар батальонында аға техник болып еңбек етеді. Маман әскери ұрыс машинасының қыр-сырын мықтап меңгеріп алған. Әскери қызметші қазір 85-те 395 әскери бөлімінде жұмыс істеп, отбасымен жатақханада тұрады. Жауапкершілік, тәртіп оның басты ұстанымы. Әскерден болғаннан кейін бәріне көңіліміз керек. Мен үшін ешқандай қиындық жоқ. Мен өзім мақтанатыным осындай әскери бөлімде служба істеп жұмыс жасағаныма. Біздің жоғарыда тұрған басшыларымызға рахмет. Марапатқа ие болып отқаныма мен үшін үлкен бақыт. Қазақ елінің тыныштығын күзетіп, күндіз-түні еткен еңбегінің арқасында ол өз саласының үздігі атанды. Жуырда 2-ші дәрежелі ел қорғаны медалімен марапатталды. Күнде ұсынамыз дегенде ойланбай-ақ сол қызметшіні өзіміз фамилиясын беріп, соны марапаттауға өзіміз шығардық. Өзінің міндеттерін жақсы біледі, өзінің білгенін өзінен кіші келген қызметшілерге арқасында үйретеді. Дайындығы өте жақсы. Манатбек қазір бар білген түйгенін өзінен кейін келген жастарға үйретіп жүр. Ол үшін ел қорған атану қасиетті ұғым. Сондықтан машықтану, шыңдалу, Қазақстан қарулы күштерінің қатарын толықтыру патриоттылықтың нағыз үлгісі дейді. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.